Елімізде сатылатын кейбір электронды темекінің сапасы сын көтермейді. Оларды сараптайтын арнайы ереже қажеттейді ұлттық тұтынушылар лигасының президенті Светлана Романовская. Оның айтуынша, тұтынушылар лигасының жедел желісіне аптасына 70-ден аса адам хабарласып электронды темекіге арызданады. Тұрғындардың көбі табақты қыздыратын құрылғының сапасын сынғала декен. Мысалы, электронды темекі құрылғысының қуаттау кезінде жарылып кеткен кезі де болыпты. Интернет дүкен арқылы Қытайдан сатып алынған бұйымның арнайы сертификаты да жоқ. Айта кетейік, сарапшылардың мәлімдеуінше елімізде 400 мыңнан астам адам шылымнан бас тартып электронды темекіге ауысқан. Мы хотим добиться. Бізде қазір міндетті сертификат жоқ. Электронды темекіге арналған міндетті сертификаттың болуын талап етеміз. Себебі ол да қоршаған ортаға адамның денсаулығына зиянды зат. Қауіпсіздік тек қана техникалық ережеге тікелей байланысты. Ол ереже жасалған, кәсіпкерлер мен тұтынушылармен келісілген, тек қана қабылдаса жеткілікті.